Мәжіліс пен барлық деңгейдегі мәслихаттар депутаттарын сайлау биылғы жылдың басты саяси оқиғасы десек те болады. Өйткені аралас сайлау жүйесі арқылы өткізіліп жатыр. Өңірдегі Аққайың ауданында сайлау науқаны қалай өтіп жатыр, тілшіміз баяндасын. Полтавка ауылдық округінде сайлау учаскелеріне 555 сайлаушы тіркелген. Олардың 20% таңғы сағат 9-ға дейін дауыс беріп үлгерген. Ал денсаулығына байланысты сайлау учаскелеріне бара алмайтындар үшін үйлеріне арнайы жәшіктер жеткізіледі. Бұл сайлау учаскесінде алғаш рет дауыс беретіндер де бар. У нас имеются двое. Бізде сайлау учаскесінде екі азамат бірінші рет дауыс беріп отыр. Жылда саяси маңызды оқиғаларға қатысып өз азаматтық ұстанымдарын білдіріп отыратын екі ақсақалымыз да бар. Біз оларды құрметтейміз. Сайлау науқанына белсенді қатысқандар үшін алғысымызды айтамыз. Полтавка ауылдық округіне 3 елді мекен кіреді. Атап айтқанда Полтавка, Барке және Лесная Поляна. 900-ден астам адам тұрады. Тұрғындардың айтуынша, мұнда жайлы өмір сүруге барлық жағдай жасалған. Каждый к выборах принимаю участие. Мен сайлаудан шет қалмаймын. Дауыс беру керек әрине. Зейнеткерлердің барлығы саяси науқанда белсенділік танытуда. Жүрмейтіндер өтініш жазып, оларға жәшіктер апарылуда. В выборах всегда активно принимаем участие. Біз Қазақстан Республикасының азамат ретінде сайлауға арқашан белсен түрде қатысамыз. Қазақстанда жайлы өмір сүру үшін барлық жағдай жасалып жатыр. Біз бұл сайлаудан үлкен үміт күтеміз. Дауыс беру сағат 20:00-де аяқталады. Мәжіліс пен барлық деңгейдегі мәслихаттарға депутаттыққа облысымыздан барлығы 500-ден астам үміткер тіркелді. Аяулым Жолмұқанова, Адиля Кушекова, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.